Бағдат қаласында жасалған қастандықтан қаза тапқандар саны 25-ке жетті. Бұған дейін 41 адамның ажал құшып 50-ге жуық тұрғынның жараланғанын хабарлаған болатынбыз. Жарылыс шейттердің діни ашура рәсімі кезінде болған. Жиылған жұрт арасында жанкешті өзін-өзі жарып жіберді. Терактіні Ирак пен Левант лаңкестік тобы мойнына алып отыр. Айта кетейік, үкімет әскерінің белсенді әрекет етуіне орай содырлар елде өздері басып алған біршама аймағынан айырылған болатын. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша қыркүйек айынан бері елдегі қақтығыстарда 1000-нан астам адам қаза тапқан.